подставной адамдардың, ол 15 адам кім екенін, не екенін, кімнің тапсырмасымен жүгіріп жүргенін білеміз. Кім оларды жұмсап жүргенін білеміз. Ешқандай уәж жоқ. Бірде-бір нақты мәлімет жоқ. Кімге жер қайтару керек? Менің жерім болған, менің жерімді мынау алып қойды деп қағазын әкеліп берсін да. Мә. Біз соны көрейік та, хорошо, сенікі 1,8 гектар ма? Пожалуйста, бар да, егін ал. Никаких проблем нету здесь, да? Сіз нақты дәлелдей аласыз ба? То, что сіз сол мекеменің мүшесі екенін айтады, мен нақты дәлелдемейін дейді. Ол мекеменің мүшесі екенін мен дәлелдеп беремейін дейді. Қаяқтан білдіңіз дейді, Сармановтың ақша жымқырғанын, осында өзіне пайдасын жаратқаны туралы дейді. Мен оны бір басқа адамдардан естідім дейді, болды сол. Ешқандай құжат көрсетпейді. 4 жылда бір рет құжат көрсетпеген адамдардың арызымен жүгіріп жүр. Мен өткенде тергеушіге айттым да, сен мына қылмыс істі қалай тіркедің негізі басты? Жоқ, енді ол 61 миллион теңгені шығын келтірген кімге? Түсіндіре қойшы маған өтініштерін да, мен адвокат боламын осы кісінің. Жоқ, ол кезінде жерге алған қойды да, асфальт жолы түскенге алған, сол ақшаны өзінен жаратып жіберген дейді. Хорошо. Оны қайтарған туралы саған қызық емес па, или қалай десем? Енді оны қайтармаған деп айтып отыр ғой. Хорошо, мен де айта бермейді. Сонда мен келемін да қазір саған айналайын тергеуші мырза Пілдебаев, мынау мен машинамды ұрлап кетті. Мына менің арызым. Алда анау жердегі Петров деген азаматты қамаш. 2 ай қамаш, сонда десем, я арызым тіркесін, я болды, хорошо деп қамайсың ба? Кодекстің бүкіл нормасын уже былай қоя сап, өзінің білген, ойына келген нәрсені іске асырған мәселенің бірі. Сендер қазір Сармановқа Қазақта жолдан 61 миллион теңгені жеп кетті деп айыпталасыңдар, соңынан қамаласыңдар. Мына жаққа кеп оны шығарайын, немен зауыт ауыстырайын десе, сот қорқып жатыр. Себебі сіздер оны айтасыздар, бұл кісі жәбірленген деп. Сіздер өздеріңіз анықтасаңыздар, шынында бірінші. В каком направлении играть? В каком направлении судиться с вами? Мысалға, біздің заңгеріміздің жазған, Фейсбукта жазған постына Түркістан мамандырылған тергеу соты бұлай жауап берген, оқып берейін. Түркістан қаласының мамандырылған тергеу сотына 2 қазанда Түркістан облысы прокурорының орынбасарымен келісім берілген. Бұл қалай? Сот прокуратурамен келісем ме? Прокуратураның рұқсатын сұрай ма? Сот деген өзі шешпей ма? Дәлел іздеп, сот ешкімге бағынбау керек. Онда прокурорының орынбасары сонда құдай болып тұр ма? Барып қамай салатын? Қама десе қамата беретін бәрін? Мен бір өтінішім бар. Облыста бұл тірлік бітетін түрі жоқ. Өйткені қызығушылық танытып атқандар көп, өз қалтасын ойлап. Сол үшін бұл біріншіден бұл тірлікті бас прокуратура ма, басқа облыс па, басқа қала ма, соттар қаларасын. Кірім, жаңа айтты, менің ойым, ақыры тергеу органы осында жасап атқаннан кейін полиция и прокуратура оны, облыс прокуратура бұзып, осыны осыға жүргеннен кейін, может бір олардың бірге совместно қандай да бір мәселесі бар шығар. И сол себептен мен облыстық прокуратураға хат жаздым, өтініш хат. Мынау істі алып басқа органға жолдауыңыз сәйін деп. Ол әлі қанағаттанған да жоқ, қаралған да жоқ әлі.